Action game. Ya, para эксклюзив. ESG, Anime Gaming, berkembang Gazeta Silva. Itu akan gerak.
болса жақсы ойындар қыраттан да. Да, жігіттер, сол балалармен ойнасам оламайтын көріп. Да, әмесімен ойнасам ба жігіттер. Дегенмен тегі бірдей болған жерге кірмеңдер. Шығарып жіберуіміз мүмкін, себебі тегі бірдей болғанларда ерте кіріп жайласқаларды бізде құрмет етеміз, қолдаймыз. Нукос қазірде гранатаға түсіруде. Ой! Basam şeker kolaymas. Patates bas bağlacıklar. Üstü yerden bir şey. Ах, минус. Shit.
For glory, all our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. Tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on time. Take one step for the jump. The battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end.
All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on time. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught.
carry me to victory. Так, жігіттер, уже ашық. Таймыз ба? Қашан басталады? Көке, да, басталып болды жігіттер. Көке дейтінде мен қат айтып бастамай, жігітлер. Ассаламалейкум, стримге сәттілік. Рахмет жігіттер. Баршаға рахмет. Так, бірге бастаймыз ал практа. Прак. Жігіттер. Давай жігіттер, қолдап отырамыз. Бас жегейік, Яқ, жігіттер, уже лобби бар. Мен тек ID пароль келуін күтіппін жігіттер. Яқ, бірінші ойын табан болған жоқ, енді болады. Да, жігіттер, ID пароль келді. Давай 4 лайк басып жіберек қане, 50 болсын. Мен сізге тастап берем. Кеттік. Мен оған дейін жазып үлгерем ба көрейік қане. Да, кеш басталыпты жігіттер. Бір 2 күн шыдасаңыз құда қаласа. Мен полностью босаймын жігіттер. Одан кейін ерте босаймыз. Турнирге уже регистрациядан басып береміз. Басқаша как темірпен четко басаймыз. Давам етеміз дегенім ба жігіттер. Да. Давай 50 жігіттер. Яқ, арасында жігіттер жұмысын шығып қалады. Давай жігіттер, оянамыз. Какой тебе 50 лайк? Да, жігіттер, болды. Го. Да, жігіттер, ID пароль тасталынды. Кіреміз. Жиырма екі деппін ғой мен мияқта. 22:00 жегім ғой жігіттер. Уақытына туар бермем ғой ма. Және кетіп қалды ғой бұл. Да, ID пароль тасталды жігіттер, кіреміз тез.
Да, тездетем жігіттер. Так, успеть ету оға да қиян. Да, кіра алмай қалар. Жігіттер кіра алмай қалсаңыздар өкілемейміз. Себебі айтылды. YouTube, ID пароль YouTube каналымызда именно қолдап қотылап отқаларға. Неге именно YouTube осы? Да, молодец. Да, уже 73 бізде. Так, тездетем жігіттер. Неге 13-ші слот? Тоғыз слот. Да, жігіттер, киіп болдық өттіп кетіп көп келемеңдер, себебі әркімнің өзінің слоты бар. Слоты бар дегенде еліп қойған слот жоқ, жігіттер. Тегіңіз бірдей бол, жаласыңыз керек сіздер. Сіздердің тегіңіз бірдей болса, жігіттер, как қызық емес.
Так, жігіттер, мені кек қылды, неге кек қылады ол? Как? Кетті ойыңа. Да, кеттік жігіттер. Кімдерді файт көреміз. Так, бізге файт керек, жігіттер. Қазақлар керек. КХЗ. КХЗ. Так. Сіздерге жігіттер, качествоны бомба қыз өлейін ба. Так, бомба қой, так. Так. Да, жігіттер, қолда отырамыз. Кімде файт. Көреміз. Қаза. Саншайнда 2 килл. Қазірде ал күтолуды. Так, гол деді бұл. Да, уже 3 килл. Команда сауында. Да, КХЗ командасы жақсы бастады ойында. Жага бір өзі. Да, командаластары минус уже. 13 еспорт. Чё за мало? Бруза. Эльхам. Да, және бұл жерде КХЗ командасы да бар екен. Да, актив жақсы актив көріп тұрмыз. Тему фантастикаға қарсы. Фари, Аура, қызбалы игрокlarımыз көп көрді. Эгл, Ханзо. Ваш Смокер, Эльхам. Да, Сансет минус. Да, Фари, Аура. Так, Хан, Сахо, Джоха, да, Эльхам, Ваш Смокер, Ханзо. Паченкиде тулы өскен балар ғой, жігіттер. Аура. Да, бұл жақта. Так, уже 83 игрок бізде. Да, Уранок. Ханзо.
Да, жігіттер қызық жағдай. 3 команда бұл жерде. Аха, Ханзо көре жақ. Бұл жақта Фарида бар. Файт үшін жақласып. Да, граната крызуде, так сани. Да, или аралық бар юркларымызда. Давай файт керек жексер біздерге ближине. Что за 95? Бекзат, құржығы жоқ шығар. Грези, Курама да бар. Албасада, Пачинки бізде файтта. Саски. Да, Мерси да көрейік қана. Нелу, Мерси, Уакес, Кензо. Давай жігіттер, мен білемін ғой, қарылпақты көрсе, любой время қолап еген бір-біріне. Ой, мынау өсінде, өзіміздікі ғой деп, жігіттер. Одан кейін бізде ең арзан юз сервис бізде. Ливик, Акон Майлыбаев. Да, жігіттер, Ливик болмайды. Бізде болмаған. Болмайды. Да, қатты сұраныс болса болады. Сіздердің бірақ қой, жігіттер. Аха. Мерси бірақ көріп тұрыпты. H деген команда бізде N-ме. N емес ма? H. Мына жерде жүстіршек істеп атқан. Нелу Нок. Нелу қызбалы игрокларымыздың бірі. Мерси болды. Ал бұл жақта жігіттер Наруто. GTM клан игроклары. Аха, HT Джокер. Бізде таза команда, таза клан игрока. Бізге лума таза. Тап-таза, шумылып келген. Қалай жағым отсау? Да, жақсы. Қалай? Бека, мама. Шүкір ғой, бізде бәрі жақсы ғой. Оңаздар ма?
жарық өте жақсы, өзің жақсы. Ха, скел. Ой, сәнем қандай ойын көрсетуде. Рухан, Жасик, всех. Кім бола жігіттер? VCF eSport. Коко бұл жақта. Ойыншы 37 қолаушылар бар ма? Бір өзі қалды. Ха? Еще игрок. Коко. Қиын жағдайда. Да, не тупица. Коко. Да, минус. Варс смокер или пачинкиде еле жетер аяусыз қырған. Варс смокер жалғыз қалуда. Да, қыз бала игрок боламыз. Елетер бұл жақта. Бір емес, 3 қыз бала игрокымыз бар жігіттер бұл жақта. Көрдіңдер ғой жігіттер, қыз бала игроктарымыздың орны баршылық бізде. Жақсы сөзіне. Аха, жақсы жігіттер. Болады жаға, арма. Да, бар болың жігіттер. Да, сұрасап, как болады. Да, жігіттер, қолдап отқан баршаға рахмет. Маңыздарга. Өзіміз жігіттер, бұл жерде бәрі қатын тапқызбай. Басын қазын енді. Граф. Шахынбек өзін көрсетті жігіттер. Нала. Давай жігіттер қолап отырамыз. Давай лайк, коммент. Басып сәк жігіттер. И тазыдан кебелер жігіттер. Бұл Extraction Game каналы. Иманы Қарылпақстан киберспортын қолдау үшін жігіттер. Рекомендацияға шығымыз үшін жігіттер. Атын инглиз тілінде қойғанбыз. Extraction Game деп. Так, тезірек. Тез-тезден видеолар шығарып тұру үшін жігіттер. Тез-тезден файт болады, как мынандай. Пара өткіземіз. Так. Соларды, ертесіне короткий чорт видеолар, как сондай видеолар салынып тұру керек. Әзірде жігіттер екі-үш как толығымен іске түсеміз. Турнирлер болады жігіттер, так қызықлы болып өткеріледі. Сансет. Да, бізде қызықлы жағдайларда өте жақ. Сансеттен бір өзі. Да, жігіттер бұл Өзбекстан интернеті.
Каналыңды еле өткізбедің ба? Да, өткіздім. Пайнет, халқаға. Так, жігіттер, каналымызда монетизацияны өткіздік. Жауабы 1 айда келеді деді. Сол жағы бар ғой. Минимум, әдетте 1 айда келеді деді. Ахмет, капитан Уз, жігіттер, рахмет. Адуша. Қолдауыңызға бәршіге рахмет. Да, қарапайым қарекем бұл жерде. Джако, Гонза, Пролвай, Стар Хера. Бұл жақта кім бар? HP Simple, NX, Reflex, Saul ма? Saul XP, Шаха. Шахымбек бұл жақта құтырып тұр ғой. Да, Пролвай нок. Гонза. Жерден бері көрек қымылдасаны. Стар Хера. Чо за файттың көкесі бұл жақтағы жігіттер. 95. Да, М24 пен жігіттер. 95 кланына қарсы. Ойнышық. Еспорт. Да, жігіттер Өзбекстанға уатыпты свияз. Косой. Нету. Поймай давай. Алишер. Да, уже комплекс на интернете. Да, басыла. Ажығамет рахмет. Что там, мойында көрінбедің ғой? Үлгере алмай қалдың ба?
Да. Жакшылыков. Витязь бар. Тем. Босс. Как я каптайн. МЖ Викинг. То минус подали его. Все за қарапайым қарекең не істеп жүр? Файт. Гонзо еді ба? Аха. Все за қарапайым қарекең ойнауда. 5 команда, 19 игрок. Да, барлық команда фул деген ғой жігіттер. Тек бір ғана командада бір минус бар. Болғаны. Командар барлық жігіттер толық жетіп келіп отырып та ойын ақыры екен. Да, қайсы команда минус. Да, именно жігіттер Викинг ғана минус. Да, бұл жақта және бір минус бар. Да, почти барлық команда фул жетіп келді. 3-4 игрокпенен ойын ақыры екен. Аха, жасик. Да, жігіттер, сіздерге міне ғой, фишка көрсетіп отыр ғой, жасик. Енді осылап отқан киберспортын орны қойып отқан жігіттер. Так, жігіттер, мына атқан кезде бірінші оқ қана жігіттер тек туры барады, и 3-4 оқтан басып жігіттер аз ғана көтеріледі. Тек бір оғыңыз қана бару мүмкін жігіттер. Сол үшін одиночка атсаңыз туры барады. Зажим болған кезде жігіттер. Тек қана бірінші оғыңыз қана барады. Тындырмасы атаман десеңіздер жігіттер зажим ұстаған кезде. Сәл бәлентірек кетеді. Оны көпшілік біледі. Так, 13 еспорт. Так, қанша килл бізде? 7, 8, 15. Ё-моё, жігіттер, және бар 13. 12 килл. Фари 8 килл. Ё-моё, жігіттер, қызармас. Аура 3 килл. И команда сабында как 12 килл. Бұл жерде екі қыздың өзі жігіттер 8 килл ұтыпты. Қыздар деген құтырып атыр ғой. Да, ерден турнирге кіріп жігіттер. Топ-талып кетсе отыра беріңіз жігіттер. Ahora. Ahora. Қалай дивизионы? Мынандай дивизионы ме жігіттер? Келсіз шығу деген ұят қой. Қыздарымызға келсіз шығу ұят деген болып кетті ғой. Кенза. Да, әзірде 13 спорттан жігіттер почти 2 сәт бар. Да, қарапайым қарекеңді жетіп келді еғызға. 4 килл. Бәлкім тоба не алса. Ара-арада көріппіз. Ал. VCF eSports. Жасикті 4 килл. Стархера. Нок. Да, жақын арада қарапайым қарекеңде бар. Кімдер бар жігіттер және? Фуркан. Келді алалда. Құралбай нок. Ашы шығып кетті. Так, жігіттер. Бұл жерде Гонзо ғана қалды. Аха, жасик нок. Аха, килл надо. Фуркан. Да, жігіттер, екінші карта болады қазір. Бұл жақта 13 спорт бар. Бұл жерде VCF eSport пен қарапайым қарекең. Хер, VCF. Аха, Фуркан. Да, граната келді. Да. Yalnız.
ғой жігіттер. Мұнда ғой аяқсыз файт. Ойын ақыры ең қызық болады жігіттер. Өсіз жер ғой. Так. 23. Екінші. Мерси бұл жақта. Так, 3 команда ғой жігіттер бұл жерде. Қызық жағдай болып тұр ғой. Ең қызығы. Так, бұл жақтан берейік. Задне қайтамыз. Бұл 3 команда көрінеді. Давай, жігіттер, бола отырамыз. Фари. Фари. Чё за өйтіп қорқып келмей деді ғой. Өзін оққыл жіберді ғой, Фари. Аха. Қыз бала игрокымыз жігіттер, көрдің ғой? Көрдіңіздер ғой? Аура. Да, аура. Да, бұл жақта Окас поддержка берді. Поддержка емес ол жігіттер, басқа команда ойыншы спорт бір-бірімен тоқтасуда. Аха, Сани. Тимейті қылама еле. Көреміз. Да, жігіттер, бұл жерде басқа команда ойыншы спорт. Тимейтлік не деп қылады? Ойын ақыры ғой жігіттер. Аха. Кензо, Окас. 2-4 жағдай. Кензоның басы жаны жоқ. Бұл жақта Санидің өзі шешіп тастауы мүмкін. Аха. Мерси. Фарин ог екен ғой бұл жақта. Саниді байқап тұрған жоқ бұлары. Нок. Үлкен қате. Окас. Бұл жақтан Касай. Тұрғыза ма или файтқа кірсе ме? Да. 2-4. Почти 1-3 десекте болады. Чё за және игрок бар ма не? Бар екен ғой Мерси. Подарка ғой мынау Мерсидан. Бар екен ғой жігіттер бұл жерде. 2-4 деп ойлап қойдық қой. Да. Мә, сіздерге килл емес, өзіміздің ероктан жарамыз деді ғой. Сіздерге килл бермейміз деді ғой. Аха. Мерси, минус, атте. Да, жігіттер, ойыншы спорт, ойын ақырына шегем, 2 командасы да жетіп келе алды. Еще 2 командая да жігіттер қыз бала ерокларымыз бар, и киллер саны. Минимум 2 килл 2 командада. Қыз балаларымыз бар ғой жігіттер, ең қызығы. Минимум 3 киллден қылды. Фари, Нилу, Аура. Сіздер көрдіңдер ғой? Да, ең қызығы. Қызларымыздың ойын десек те болады жігіттер, осы ойын. Да, нала, килл қыламақты. Жігіттер, қолдап отырамыз, да? Давай. Әзірде таныстырып өтемін тез-тезден. И сразу жігіттер, Мирамар картасына өтіп кетеміз, ja? Ойынымыз қызықлап атыпты. Да, бұл жігіттер, өзіміздің Қарпақ киберспортын қолдау үшін ашылған канал, и өзіміздің канал ғой жігіттер. Бір-бірімізді қолдап отырсақ, и басқалар да кейінен қолдайды, басқа елдерден әкеп. Ой, мұналар бір-бірін қолдап отырыпты ғой деп жігіттер. Так, ойыншы спорт әзірде топ. Аура 3 килл, Фари 8 килл, Фари жігіттер, қыз бала игрокымыз 8 килл. Одан өткен игрок бар ма? Ең қызығы жігіттер. Аурадан көрдік король буткемп. Енді чоза Фари кеп Эрангелдің королевасы өп кетті, мане өп кетті жігіттер. 8 киллден өткен игрок бар ма қазірде? Көреміз, ең қызығын аз тексерем жігіттер. Давай жігіттер, лайк басып отырамыз, қолдап отырамыз. Давай, тез-тез басаймыз жігіттер. Давай 100 лайк қылып жібереміз. Сразу ID пароль. И біздер әзірді таныстырып өтеміз. Көрдіңдер ғой жігіттер. Фари, Аура, қыз бала игрокларымыздың өзі ақтоба дейін алып кетті ғой. Фариден 8 килл. Да, қызық тұтты.
11, 13, 18 kill команда есебінде. Бұл әзірде ойында жігіттер қыздардың орны үлкен болып тұр ғой. Топ ойнай алған командамызда. Ертең турнир үшін даярлық, турнирда уже отдельный ойын көрсетеді, бұлар қызықты ойын. Сол кездегі ойынын көз алдыма кетіп тұрмын жігіттер, оған қызық болады. Қазақстаннан да жігіттер қаншама командалар бар, или визит тастап отқан. Сіздер соларды қорғауыңыз керек қой жігіттер. Өзбекстаннан да бар жігіттер. Топты ертең турнир болса, как өзімізді алып қалуымыз керек. Қарпақстан командаларында қалсын. Так, 17 спорт, қазірді топ ойнайын. 18 кило есебімен. Молодец. Қыздардың ойыны болды. Қазірде екінші орнымызда ем жігіттер. Нилудан 3 кило көріп тұрпыз. Жақсы, как 17 кило. Нилу, Кензо, Мерси, Уокес, 17 кило. 17 спорт. Топ 2-де ем жігіттер, 17 спорт. И 3-ші орында. Тезбартиям бой 2 кило, Жақсыликов 0, Каптайн 1, MG Викинг, так, команда есабында 4 кило. Топ 3. VCF eSport, Жасик, Фурхан Айсенен 06, как Псих, Фурханнан 6 кило, Жасиктен 4, VCF eSport шынам жігіттер жақсы ойын болды. Молодец, как 12 кило. Тоқлаймыз, екі қарапайым қарекеңде сәл болсайын бұсық бар. Джако, Құралбай, Хера, Гонза да ол команда ғой болды. Так, 6 кило, қарапайым қарекен топ 5-те. Ал топ 6-да жігіттеріміз киллер саны 0, топ 7-де жігіттеріміз как NX-да 0 киллер саны, қарапайым қарекен 8-ші орында киллер саны 0. Килл қаяқта, топ 1 мен топ 2-де ғой жігіттер килл. Қыздарымыз айып тастады ғой. Да, қыздар, сыйлауға жігіттер. Давай жігіттер лайк басып отырамыз. Қызық жігіттер, как эмоцияны жоғалтпаған алды жігіттер, как екінші ойынымызға сразу старт береміз. Әзірде таныстырып отырамын, азғана қалды жігіттер, жетем, eSport, жетем. Толғанты солай меді. Так, 2 кило, 9-ші орында. Так, 10-ші орында 0, 11-ші орында. 95 клан үйріклары, 2 кило, 12-ші орында. Акс, 1 кило. Так, 13-ші орында, 13 eSport, және бір командасы 8 кило. Кәр хулиган да бар. Шахымбек, жақсы ойындар көрсетуеді. 8 кило. Так, 14-ші орында 2 кило, 95 регион планирука. Так, команда сондаем сол. 15-ші орында Темов Хантерс 2 кило. Ханзо Ильхам 16-ші орында Темов Хантерс және 4 кило. Кооренция. Дет бұл мемлекеттің аты ма? 4 кило ғой. 95 регион. 4 кило планирукалар жігіттер 6 кило қазірде. Кемді Кейнтан CG. Так, 0. 19-ші орында 13-37, 3 кило. Так, КХЗ 1 кило. 22-ші орында Конград Кланс 2 кило. Так, КХЗ 3 кило. 24-ші орында КР как 0. 25-ші орында 0. Так, 13-ші спорт. Қазірде топ 18 кило. Так, 17 кило мен 2-ші орында 13-ші спорт. Да, жігіттер қыздар айыпты сылға. Ассаламалейкум, брат, қалай саламатсыздар, жұмыс арғы стримге өме шаршамаң, рахмет жігіттер. Так, меніңше бұл жерде Фари деген қыз боламыз жігіттер. Ең көп килл алған игрок 8 килл. Өле ойын жігіттер. Қысқа ғана гап. Давай жігіттер. Болмайды ғой бұл. Қыз балар киллдің бәрін алып кетті ғой. Киберспорт қызарды көп кетті ғой жігіттер. Сіздерге үйрете жап қой қыздар. Так, қолдап отырамыз жігіттер. Давай 100 лайк и сразу кейін ойын жігіттер. Созбаймыз уақытта. Давай жігіттер. Қызық болсын бірақ. Кейін өзімді ойында өзім алып берейін. Аха, молодец қыздар. Да, қолдап отырады екенсіздер ғой.
Так, жігіттер, давай қолап отырамыз. Давай! Да, жігіттер, турнир. Кеттік, 100 лайк, жігіттер, сразу. И сразу кейінгі ойын. Өзіміздің Қарылпақтың жігіттер. Барлығы өзіміздің Қарылпақтікі. Да, брат, Асен милот взял. Аха, аламыз жігіттер. Так, друзья, ма? Кімдерді аламыз? Так, аха, алында. Аха. Винету. Аха. Так, жігіттер, барлығын друзья аламыз. Тастаң жігіттер. Да. Давай, жігіттер, 100 лайк, сразу, кейінгі ойын. Қайсы карта, жігіттер? Шерамар картасы. Да, именно YouTube каналға тасланады жігіттер, Адипро. Так, турнир үшін жігіттер. Регистрация ашылады скоро. Қызық болады жігіттер, үлкен как. Именно жеңімпаз болған команда үшін видео ролик істелінеді. Барлығы. Да, уже, друзья, болды. Так, тазалап тастаймыз и және қабылдаймыз. Таслап қойыңыз жігіттер, друзья. Санук көрейік. Санук, сіз сұрасаңыз болады, Санук. Буткемп, жігіттер, ойын соңында Эрангел и Мирамар карталар таусылғаннан жігіттер. Бізде болады. Санук. Реакцияларыңыз көрсетесіздер, жігіттер. Давай, жігіттер, 100 лайк, 6 дана қалды. Так. Да, жігіттер, қолап отырамыз. Давай, жігіттер, қолап отырайық, давай! Жігіттер, давай, лайк басып отырамыз, да? Тура. Тип-топ, братан, от души рахмет. Айт, қалпақ көжем айтылады. Сіздер қолап отырсаңыздар, жігіттер. Сықлатып барам, аха. Ұрайым болып, давай, братан, көреміз. Сіздерді білемін. Қармай енді. Аха, бар болады, жігіттер, от души. Пиар қарақылпақ. Да, қолап отырған команда. Да, жігіттер, қаяқтан екіңіз, атыңыз, барлығын білем ғой. Кім қолап отырды? Да, қолап отқанларды қолаймыз. Кеттік ба, да, кеттік. Да, жігіттер. Әзірді киберспорт, именно Қарылпақстан киберспорт жігіттер. Қыздардың қолына өтпеден деп тұрыпты ал. Да, жігіттер, қолап отырамыз. Так.
Killer boyunca ең көп kill алған игрок жігіттер қыздарымыз Фари деген болды. Жігіттер өтіп жуып шайма қойыңдар. Так. Өздеріміз kill болып бердік деп айтпақ қойыңдар жігіттер. Го. Не болды, не болды. Что там? Унесла. Ага. Да, мир, ID пароль. Кеттік. Да, уничтождық. Давай, жігіттер, бір зоң отырамыз. Мен сіздерге ID пароль жазатын. Да, YouTube-тағылар арқайын смелау кереді ғой. Да, жігіттер, телеграмға ұлыма почти толып қалайын деп отырған кезде тасталынады. Өккелемен ұлыма. Так, уақытқа ұлыма сенбең. Еран келмес, Мирамар картасы жігіттер. Да, жігіттер, қолы отырайық оғырақ. Жігіттер, соңынша отырсыздар ғой. Да, жігіттер, так. Давай. Ма. Да, жігіттер, ID пароль міне тастап қойыппын. Кіреміз болды. Қолы отырған баршаға рахмет жігіттер. Кім ашып отырыпты? Ауыр ашып отырыпты. Да, кіреміз, тез. Да, жігіттер, ID пароль тасталынды. Тездетеміз. Так, жігіттер, тездетеміз. Қандыкөл киберспорт. Да, жігіттер, Ар районның өзінің ай көрінер көзіне. Да, қайсы районнан барып жігіттер, қане айтып отырайық. Көбейдік пе? Көрейік қане статистика жігіттер. Қайсы районнан көппіз. Барлығын бақылап барамыз жігіттер, ертең как? 2-3 күннен толық емес кетсеңіз, күнделікті как? Да, жігіттер, сіздерге фишка айтамын сіздерге. Телеграмда болсын, Инстаграмда болсын, Ютубта болсын, жігіттер, барлығын алып барамыз, как? Именно бір видео салып барсаңыздар, отметка алып кетіңдер жігіттер. Лайк басып кетеміз. Именно өзім лайк басып кетеміз жігіттер бар. Осы каналдың атынан. Осы каналдың атынан барып лайк басып кетеміз жігіттер. Мерсин ауырып. Да, тыдым тыяр, аха. Қой желі ма? Тыдым. Болды.
Да, бізде братва, тема Фантерс, КС, так, 95 район. Так, қарапайым қарекең, Ивел Нотилон, Нилу, Аура, Фари, Мерси. Мерси! Не істеп жүрсің бұл жерде, Мерси? Қыз баланың суретін қойып алып қалам. Мерси, сен қыз емессің, айтамын бәрібір. Так, 5 слот, 0-6. Так, ешкім кейге емес жігіттер. Рейд қылып берің, ешкімді рейд қылмайып жігіттер. Ондай өнеріміз жоқ біздердің. Атымыз шығып кетеді біздердің. Бассыз атымыздан шығып кетеді жігіттер, керек емес ондай зат. Так. Давай, жігіттер. Олаймыз. Так. Да, жігіттер, го, сатып қойды. Аха. Да, сатып береміз. Так. Так, жігіттер, таздан келдіңдер. Подписаться басып қоямыз, каналымызға ағза қоямыз. Так, апон, здесь. Здесь дейді ғой. Готов дейді ғой. Тайымыз дейді ғой, апон. Так.
Так, жігіттер, қызықлау аламыз. Бомба аламыз. Жазып береміз бомба алып. Так. Псе қане. Чё там, Виктор? Так. Бізде. Кімде? Қырғын болатып, да? Да, 95 көрік қане. Чё за ойныш? Аура минус уже. Ай, сәрді көп ақтауға болмайды. Да, 95 уже минус. Как? Кімлерде? Картаның почеттен қарайық шектер қане. Да, қарап қойым қарайық. Шашқы жүріппе. Просто вел нотилон. Аха. Фықсан ба? Өзім шығып өліп алдым ғой. Кіра алмай қалдым ойған. Да, ничего. Файт болатқан жерге түскен жер. Команда. Так, үліқам. Да, жеттер ең қызға файт болатқан жерді алмай түсіздер. Так. ККС. Доктор. Мурат. Чё-то ККС қандыкөл киберспорт адас болсын, жігіттер. Солай еді. Мұратва, Панда, Нио, Тип-Топ, Тайсон. Да, жігіттер, командар. Слотпен көру керек, слотпен көру. Да, ютубта алың жігіттер, міне кіресер. Да, братвадан да ойын көріп қыламыз. Қаяқта өлген мен таба алмаймын. Еурокларда қаяқта файт болатырды. Соны табу қиын болатыр бізге. Так, Панда. Давай, жігіттер, и подписчиклерді, как ағайынларымызды, как жігіттер, так, нормально қапты сек, как 10 мыңға жеткізсек жігіттер, как сразу веб-камера қосам. Қиын емес. Қызықлы болады жігіттер, как четкие, студия как идея деген много. Олау сіздер көрсетсеңіздер болды жігіттер, біздер барлығын істейміз. Сіздер үшін ғой барлығы. Өзіміздің қаралпақ үшін ғой жігіттер. Хотя киберспорт бойынша шығар. Да, момента море. Тайсон, братва. Братва, Панда, Нио, Тип-Топ, Тайсон. Тип-Топ пошел. Да, Рэмбо, минус. Почти ног. Так, хайс команда қинап тастады. Да, еш әзірде таза. Да, хти. Чё за ойын бар, де? Хулиган, Рэмбо, Шахризат, Гвардия минус әзірде. Так, 8 килл. Да, ойын басымен жаман емес. 20 команда 67 игрок бізде. 95, фу, no space, Умрат Кланс, Леон, так. Так, жігіттер. Олап отырамыз. Бізде брак. Так, жігіттер. Скоро турнир. Турнирда бірінші турниріміз 600 мың пұл қойылып еді. Так, енді жігіттер. Алдына айтып
қиын. Бірақ өнер балансы көтеріледі. Бізде Team of Hunters бір-біріне қарсы файт көрсетеді. Олар өздерімен жігіттер. Сондай команда бар жігіттер, сондай түсініксіз команда Team of Hunters. Қиын, минус. Да, бірақ нок болғанымен минус жоқ. Қая қалды? Team of Hunters жеп қойды. Так. Өздері и бұл жақта 13. Да, біз бұларға подарка көрсету мүмкін. Жақын келуде. Кенза, Шотник, Уокес, Сахуа. Жыбыр-жыбыр етіп жүр ғой жігіттер. Көреміз қазірді. Team of Hunters өзінің командасын жауап жіберді дегенменен 13 Еспорт жанында. Братва. КХС за команда сам фол жігіттер. Джоха, Саншайн, Голд, Хан. Что за не сюжет? Да. Эвил Нотилон, хай туда. Волк, медведь. Да, КХЗ. Хорошо, что никого не туда. Туда. Команда выросла. Так. Қайда файт? Жұманиязов. Бір өзі қылды, дегенмен қашу ниеті жоқ. Қашу деген жігіттер. Қарылпақтың ешбір керегінде жоқ. Қыздарды көрсетің, көрсетеміз әзір. Аура. Біздерге ойын көрсетсін. Көрсетеміз әзір. Адаспасамыз жоқ. Да бар. Нилу. Чо за шешуші жағдай? Бұл жерде Нилу қалды. Мерти Фарида қыздар командасы. Минус! Ё-моё! Нилу ғой жігіттер бұл. Айттым ғой жігіттер, киберспорт қызлардікі болып тұр ғой Қарақастанда. Да, қызлар өз орнын көрсетіп отырыпты. Күш, как заттарға жетеді, қандай күшке ие. Так, жігіттер, короче, барлығы бар қызларда. Реакция дейсіз, реакция бар. Қыздарға ешқандай гәп болуы мүмкін емес жігіттер. Просто так. Енді балалар көрсету керек қой жігіттер. Сіздер көрсетуіңіз керек қой ойында. Да, Нилу ғой енді бұл, Қызлар ғой енді бұл. Қарылпақтың қыздары ғой. Так.
Так. Так. Мен кіре алмай қалдым да. Айыпты сайтынан ғой, Конор 13 гол жетер ұқларынан жалғыз қалды. Да, қолына көз ат келеді. Бірақ подарки группаларым жоқ бізде. КХЗ ұқларыға сакер. Хулиган. Рэмбо. Саншайн, Хан. Джоха. Да, или группалар бар. Ха-ха. Қызы жағдай болған жоқ, Чё там? Не жатсың, Саншайн? Хан. Да, Конорда бар. Дроп менікі деп. Давай, ашып тұрса. Жалды ма? Білмейміз. Хэр. Жалмаған болса керек. Яқ. 13 спорт бар. КХЗ бар. КР бар. ТДМ бар. КР бар.
Всем привет, қалайсыңдар жақсы. Ерангел ойнаш кейін аха, Ерангел батшықтар. Қыздар. Зор қылап жүріп едім. Зор қылып жауып едім, көрсетпей қалған соң ғой. Нилу, так, қолдан келгенше алып бермем. Енді сен ойыңдағыдай емес шығар. Себебі, кешіп қалдық файтын. Да, өліп қалдым. Жеті команда. Да, мен ана жігіттер арасында кітті техничный демаламасам. Да, Evil Notila қазірде. Тема в Hunters, что за? Так, жігіттер. Мен де адаммын, мен де шаршаймын. Сіз қолап отырсаңыздар, шаршамайма жігіттер тек. Сіз қолап отырсаңыздар ғана. Так. Режим бар, емінна өзімде жігіттер. Ойыншы 37. ККС Город Кланс, Evil Notila, КХЗ 95. Да, көп тұрған командамыз жігіттер. Да, Evil Notila, бізде 4. Алар қайдан білесің сен? Қайдан білесің сен? Секретлер біліп қоясың ғой. Давай жігіттер, до конца жібереміз. Бүгін желание бетон күндегіден. Да, Evil Notila ойынның ортасынан қосылып кетті десек те болады. Да, КХЗ командасына подарка деген мен бір-бірін көрдім. Да, медведь, бір қанша қиыншылыққа тудырса керек. Жоға бар, и астында Sunshine. Неше атып тұр, санақыр, жалымы санақыр. Көріме, қалай оқалар? Ай. Hello. Excuse me, bro. Так, басқа команда көреміз. Город Кланс. Что за? Ай, олай ата берме. Мынау не зат мынау, Мен істемей тұрма? Ой, мынау болмайды ғой жігіттер. Да, жігіттер. Рахмет, уақытында болып бақа. Мына тілдің барлық қыздар ма? Да, жігіттер, барлық қыздар. Рамазан, что там? Да, террор. Что за 4 месяца, мы? Да. Я заскорюсь. Террор, да еще кинул, ревизор Оля посада. Медведь. Да, жігіттер, ойландырып тастады мен. Сол игрок өлмейтіріп көреміз қазір. Уфорда дейді, анау вообще далеко, ұзақ қой анау. Медведь, Evil Notila. КХЗ командасы еле тұр ғой. Sunshine. Енді мынау жігіттер. Анау ананың багы ғой, менің багым бес шығар. Не істеп тұр?
Серьезно, не сеть. Да, жігіттер, террорды алып берсең қалайша жағдайларға түседі мына қарап. Еще басқа жаққа атады. Еще ол тиеді. Да, террор. Неге басқалар ол оңай емес? Именно террорды алып берсем солай, жігіттер қарап. Чит қосып келмеңдер, жігіттер. Да, Лума, басқа жаққа атып тұр ғой, жігіттер. Да, көрдіңдер ғой, Мұны именно жігіттер террорды алып берсем сондай болып отырды. Болмаса жігіттер міне. Барлығы жақсы бізде. Ne var şişer. Kuvujurga terrorda alıp bersem. Çoğuza. Tau iyi sat görmeyeyim aslında. Oy, meyakta tau var. Kıta yalı bat, yalı kıtay bir. Jigitler, gördüңер ғой? Мында ғой читердің бірі. Көрдіңдер ғой? Тау болса hem қызық емес болып тұр ғой. Да, жан кетіп тұр, жігіттер. Да, көрдіңдер ғой, жігіттер, міне, таудың ортасынан как атып, ешқандай движение жоқ. Азико күйіп пісіп мияқта атып жүрсе, террор мына жақтан тұрып атып жүр ғой. Да, айтурда жерден астқа кіріп кете береді, жігіттер. Қараң. Да. Бағым берің мына жігіттер. Мұнда ғой чекер. Да, ивен нотила. Да, жерден астына кіріп жүріп атып жүр ғой мынау. Да, менде ешқандай жігіттер. Ешқандай менде ошибка жоқ. Так, насаздық жоқ. Ну, еш, да, жігіттер, міне. Террор, қалай тұрды. Террор тек жердің астына кіріп атып жүрді. Енеме идет, келді. Так. Хакер. Да, өзінің басына жетеді ғой. Да, енді оны отказ қыла алмайтын жігіттер, Енді оны отказ қылу мүмкін емес қой. Мен читер емеспін деу мүмкін емес қой. Прям читер ғой, жігіттер. Да, 2-1. Метамори. Медведь. Да, қарсыласы. Медведь и Белнотилан. Шын топ один алып бере аламын. Да, минус. Так, жігіттер, қола отырамыз. Читерді көрдік, басқасын көрдік. Ондай ойнан не керек бар, жігіттер? Кайфет ойнамайсыздар ма өзіңіз ойнаңыздар? Өспейтін, өнбейтін ойнау не керек бар?
Так, жігіттер, қолға отырамыз. Бангу, брат, чет емеспен. Жұрт көрді ғой сен, жұрт. Тауды тесіп өтіп тұрсың ғой. Так, бізде. Так, косой 8, моментоморий без, каптайн 2. Так. Бізде 13-15 келді. Топ 1 жігіттерімізді. Евилны тыйлан топ 2 бізде. 5. Так, 6. 6 кел. Евилны тыйлан топ 2. Ал топ 3-те. Күнгірат кланс. Читерлермен бірге. 7 кел. 4-ші орында топ 4. КХЗ клонировкара 2 кел. 5-ші орында 13-37. Чо за кел жоқ? Сен де бак болып отырыптын. Чо за бак? Анау чит қой мынау. Адамды, дені сау адамды желді қыла жақсың ғой. Мен денім сау адамды, мен сонда барып емленіп қайта қояйын барып. Так, жіздер. Менде бак болып атқан жоқ, жіздер. Ойбай, чит жоқ дейді, ә? Да, жіздер, чит жоқ дейтіндер. Ізге қара қайтарып көрің. Именно топ 3 алған командада чит бар. Көріңдер. Так, топ 6. Так, 95-ті, так, 5 кел менің. Топ 7, Демов Хантерс, 11 кел. Кросов, Соцсеть, Заксы, Цеза. Да, Демов Хантерс, жігіттер. Топ 7, 11 кел. Кияр Каракалпак бізде. Құтырған ғой жігіттер. 8, топ 8. 11 кел. Жақсы. 9-да, ТДМ. 2 кел. Бұдан құлана игрокалары. Так, бізде Кияр және 9 кел жігіттерімізден. Так, 12-ші орында 2 кел. 13-те 1 кел. Корамадан 4-ші орында 13 спорт, как 5 кел. Данило 4. Фари 0. Мерси 1. Аура 0. Так, көрдік жігіттер 13 спорт. Не қызарымыздан жігіттер. 14-ші орында. Алдың ойында жігіттер. 13 спорттан топ 1-тан топ 2 көрдік. 18 кел, 17 кел. Қызарымыз топ 1-де еді. Бір қанша келға көп тастаған еді. Ең көп кел қылған Фариден еді. 8 кел. Қазірде кел жоқ. Ничего, ендігі ойында және күтіп қаламыз. Қызық ойнарда. 95 регион планировкалары. Как 1 кел. Так, 16-ші орында 0. 17-ші орында 13 спорт 0. Братва. Тип-топтан 3 кел. Братва e-спорт. 18-ші орында. 19-ші орында Демов Хантерс 0. Так, Евен Лотилан 20-ші орында как 5 кел. Канабу, Херо. 21-ші орында жігістер қарапайым Қарекең 1 кел. РС. Так, 22-ші орында 0. 23-ші орында ККС. Қанықөл. Киберспортта солай шығар. Солай еді аты. Даспасам, 23-ші орында. Так, келер саны. НКК. ЖТМ. Так, 1 кел. 95 регион. 25-ші орында келсіз жігістер. Қыздар қақиетті, да. Да, чит емес. Қалай ол сен таудың аржанда тұрған адамды, ортада тау бар. Сен тауды кесіп, асып тұрсың ғой? Ол зат өтірік қой енді, ана дивизионың как. Сен біздер желеге шығарып тастадың ғой? Сонда біздер желемізбен еу кеттік сонда. Чит екен прямо ғой. Город кланс. Да, адам жамалған ютуб жоқ дегенмен как отказып отқанда. Басым кетіп отыр.
Tanalım artık қой жігіттер. Да, жігіттер, лоббиде тез беріледі. Бан. Берің ғана, мен кіре алмай қалдым да. Ұлыма бір жерде тұрған жоқ. Жаптың ғой, қатырасың сен. Давай, жігіттер, кейінгі ойын бізде. Көрдік, жігіттеріміз. 13-15 километр, топ-1. Да, Косой ең көп килл алған игрок. Король ең жақсы игрок. Косой ақыры килл алып топ-1 алып бере алды командастарына. Так. Харма брат, стрим көмейді. Аха. Кейін қашсадыз. Аха. Ченчок көмейді. Аха. Шоқа, ондайды ғой, шоқа. Бак болып атырыпты. Неге Хаммеде болмайды? Именно сенде болады сонда. Прям чит қой ол. Так. Жігіттер, давай қолдап отырамыз. Давай 130 лайк. И мынандай, жігіттер. Мынандай аудиториямен как 130 лайк. Дамы емес қой, жігіттер, біздің именно қарылпағымыз үшін, жігіттер. Ешқандай емес қой. Еш нәрсе емес қой, жігіттер. Давай 130 лайк қыламыз. Сразу. Да, жігіттер, ID пароль кеп тұрды. Тупой ма? Мен контактым ондай адам жоқ қой. Кетейін. Давай жігіттер, 130 лайк. Чо за отырмыз? Давай жігіттер, кеттік. Да, 118 қой жігіттер. Да, жігіттер, болды. Бірақ басыланбайды, болмайды. Так, жігіттер. Да, таусылмайды жігіттер. Қалай стрим көмейді? Аха, рахмет жігіттер. Сондай қолдап отырмайсыздар ма? Да, бізде ұлымға жаңадан келіп не болған түсінбей қалар. Міне телеграм группа и канал бар жігіттер. Жаңалықтардың бәрі сол жақта. Давай жігіттер, 120 лайк сразу. Қалай көреді? Жақсы, давай жігіттер. Да, ID пароль бар уже жігіттер. Сіздер қолдамасаңыздар прак болмайды ешқандай.
Өзіңіз қалай жігіттер практиканы? Да, сіздерге жігіттер видео монтажға басқа да фишкалар үйретем. Сұрай бердіңдер арқайын. Чат личкаға өтің арқайын. Өзім ответ беремін. Так, именно каналдан качествосын жоғалтпаған алда видео скачать етуді үйретем жігіттер. Керек пе? Бам берің. Жаңа кімге? Читерге. Давай, жігіттер, 4 тана лайк қалды. Сразу. Жігіттер, сразу оламыз ғой. Уақыт жібермек, қане. Давай, жігіттер. Аз ғана қалды. Сіздер қолдасаңыз, дальше басам, жігіттер. Го, жігіттер, тездетек қане. Лайк басып жіберік қане, баспағалар. Қолап. Сразу ғой, жігіттер. Бекзат әке. Давай, жігіттер, аз ғана қалды ғой. Бола жіберек. Давай, рекомендация шықсын, жігіттер, каналымыз. Сіздерді көрсін басқа елдегілерім, жігіттер. Міне, мияқты қолап отыр ғой деп, жігіттер. Киберспорт бар екен ғой деп. 200 лайк емес, жігіттер. Буткемп жібереміз, отвечаю, жігіттер. Бүгін ешқандай. Еш жаққа кетпейміз, буткемпті болады. Да, көресіздер ғой, жігіттер. Осыдан кейін матч ешқандай лайк, как сұралмайды. Сіздер қоласаңыздар, дальше басамыз. Давай, 6 дана, жігіттер, 6 дана лайк. Кеттік, 140. Давай чуть-чуть, жігіттер. Давай қолаймыз. Нет, ну. Go! Да, жігіттер, жаңа читерге бам береміз қазір. Сен видео жібердім дегенмен, жігіттер, как, не ғой? Сен оны тренироваться істеген қойыпсың ғой, жаңағы ойыннан маған видео жібер. Да, мен сенемен. Жаңағы ойында сен біздерді сауадан желі қылмақ қой өйт. Читсің ғой сен. Бам беремін, асыға берме. Да, жігіттер, бам бермелер. Қоңырат клансын. Да, КС ғой негізі. Так, КС.
Terror degeni yo'q. Da, videoga tushirmagan bo'lsang, значит, sen cheatersan. Cheat bilan o'ynagan кезде tushirmaydi sira. Da, jigitlar ketdi. Da, ID parol ketdi jigitlar. Da, jigitlar ketdik. Sırası solda. Так, жігіттер, уже 60 игрок келуде. Кірем сте шақаласаңыз. Да, ID қайда аламыз? Сіздер ID міне тастап қойыппын ғой. Қарамайсыздар ма комментке? Жігіттер, тездетеміз. Так, уже 80-те бізде. Кремшіктер тез. 86. Да, телеграмға тастап қойған жігіттер. Азыр ағып келуде. Аха, тодаем тайым ба. Көреміз қазір.
Марс Бақытбаев, неге өзің ойнамайсың? Да, сіздердің ойыныңыз әпергенін жақсы көремін мен, жігіттер. Так. Қазір толады. Ник қандай еді? КК террор. Так, бізде 100 игрок. Жігіттер толды. Уақытынан алдын басқа жіберсе болады. Давай, жігіттер, бола отырамыз. Так, егер жаңа читер жазып отырыпты дегенмен, бұл бізде көреміз қазір. Мүмкін емес, мүмкін заттарды қылып тастадым ғой. Так.
Так, жігіттер, ойынға айтамыз. Так. Чоза. Сияза қалды бір өзі. 5 кіл бұл жақта. 30 команда, 55 игрок. Көрдіңіз, Сияза. Қай жерге шеген бір алады. Бұл жақта. Айнер. Да, Айнер. Біз білген Нокс район емес, басқа Айнер. Хаджиме, 2 кіл. Ол көрек қызарымыздың ойны. Фаринлок. Да, хори, минус почти азарда. Да, НКК. Эана. 13 спорт. Да, бұл жерде. НКК мен бірге. Вирусыз гейминг. Да, менде карта спелда. Ничего. Так. На, Нило, командаласын бақылауда. Так, вирусыз гейминг бар. Да, файт қылуға игрок іздеуде. Нило. Кімдер бар? Көрек қане. Да, Айнер келуде. Сияза жағына. Бұл жақта 13-37. Чоза. КР бар. Манязов. Да, қарапайым қарекең. Отмас келуде. Құралбай. Да, өз командаласынан троз алады. Страх.
Ана қалды. Да, минус. Олбек нок. Бұл жерде қарапайым қарекен. Да, страхты озуға әрекет. Да, минус. Да, бұл жерде аяусыз қарған батыр ғой. Тынымсыз ғой ма? Дем бермес қой жігіттер. Так. Минус сайын. Мінді маре. Да, гранаталар. Кензо, Нурлан, Нок. Апаши ғана қалды. Нок insane. Да, момента море. Знаем, команда Сибукар в финалда. Да, больше не мог туда. Парагон. Да, кем қандай пайдалануда. Stranger, Fiji versus Gaming. Алты команда, 39 игрок.
Kimler var? Құралбай. Парашют екен ғой. Да, практика азет пайдаланып қалдым, бірақ турнирде жетер пайдалануға болмайды. Азатбек, тудайым. Да, тут мне руку нам жалғыз қатты. Да, КХЗ. Sunshine, Джоха, Голд, Хан. Да, Хан, минус өзірде. Так. Файт көреміз бе ойыншы 37-ден? Келсіз ұйықламайдыларға қарса. Ойыншы 37, eSports как? Қалай ойнайды? Қалай ойын көрсетеді бізге? Исламов. Аяқ жүгі. Aka. Мелес. Что за жиштер? Жылдар тұрғай, леник. Да, БК, Исламов, Мелес. Да, ойыншы 37. Топ. Король, 0. Да, минус. Да, КХЗ. Бәлкім КХЗ-да топырамыз. Жоха, Sunshine, God, қалды кел. Ешкім жоқ ол жақта. Құдайым.
Да, Брюс, Феникс. Да, это ДМ и вел игрока. Солник Клершасуа. Вот так. Да, мельс. Уничтожил жеты. Ой, плохо мы, да? Да, Исламов анагылда. Да, житель, сюда не сразу буткемп ойнаймыз. Буткемп ойнайық қане. Уничтожил жеті мельс. Да. Төрт команда, 10 игрок. Да, қызық болып көрсек қане. Туда. Оқыда. Төртінші картада жоқ па Мирамар болсақ. Да, Мирамарға жетер. Желаниеңіз бар ма? Так. Буткемп ойнамадық қой. Көптен бері. 3 команда бізде. Да, какая за сейчас у него? Екі. Үш жалай.
Yes. Okay. Start the match. Okay. Okay.
Okay. Okay. Okay. Так, жігіттер. Мирамар емес, буткемп болады. Қызық болсын. Орталай, өзіміздің қарапайым игроктар жиналып, буткемпке сәкіреміз. Именно Санук буткемп. Қызық болады, жігіттер. Қазір ID пароль салады. Ау. Катардан бас. Так, жігіттер, басылу керек. Ау, Хоршит. Отыра береді ғой. Шықты соң, как? Отыра береді ғой. Да, жігіттер, буткемп. Реакциясы көрейік, жігіттер. Тындырмастан буткемп жіберем, жігіттер. Да, только буткемпщиктер. Буткемп. До конца буткемп. Мерси, кешіресің, Мерси. Буткемп. Мирамаркта тұрды. Да, көпшілік Мирамаркта тұрды. Буткемп көремшіктер. Так. Сағат 12:30.
60 емес 70-тен өтсе мейрамар болады жігіттер. Таймыз ба? На, жігіттер, айди. Кеттік. Да, до конца будет, конечно, жігіттер. Соны бір тексеріп көрің. Ұсы болу керек. Адасысам. Да, жігіттер, ұсы екен. Айди пароль. Пароль. Ардайым жігіттер, бір болады. Всегда. Да, көрейік қана буткемп. Кім ойнайды. Кім формада. Да, практан жігіттер отдельно фарқлады ол адивер. Да, жігіттер. Буткемп. Да, 0:38 как жетілмейді қалды.
Так, 42. O'tgan 42 euro bizda. Miramar, Jiter. 70 euro bo'lsa Miramar bosamiz. Давай ulguramiz qani. Hamza pizza so'rasang. Чёza. Come on, men off comeback'dan. Так, o'zi 44 euro. Aha, start позитер. Ай, no name, kuydirma. Так, ждер. Qiziq, o'tgan davom ettiramiz. Да, очень көп. Ага, друзья, мажитер, друзья, қабылдаймыз бәрін. Ебать. Да, 00:38, как 3 минут уақыт қалды, Да, житер, таусылады ғой, сразу кейінгі карта басылып кетеді. Он еще не топ, да? Топ, а скоро вообще кому топ? Да, за.
Да, жігіттер, кеттік пе? Уже. Елу керек. Да, аз ғана күтсін. Да, буткемпке сәкірем жігіттер. Басқа жаққа сәкірмейміз, Еш. Себебі біз жігіттер телеграмға сәл кейінірек тастап едік. Да, жігіттер, тездетеміз. Кіралмай айтқалар. Сіздерге қарап отырып, жігіттер, айрым кіралмай айтқалар баршылық. Болды, старт, жігіттер. 0:40 болды. Так, жігіттер, ойнап и өзіміздің прагмыз актив. Баршыға жігіттер, рахмет. И актив болатқалар. Ойнас болсанда. Чаза, мертва қараймыз. Ай, маман ютуб. Чаза тұрып жатыр. Жігіттер, бұның бәрі кибер
Yürüklerimiz. Yılı muak yemekliyim ben. Так, жыбыр. Кімді апелеміз? Да, ол жерде. Қанық оқсайды, ярқын оқлақсы, ярқы ол бәс. Аха. Кімде файт? Үлгер оқиян. Аха. Инсейн да бар. Лок. Аха. Дуа жігіті, дуа режимде өтіп атыпты. Да, Konami. Жігіттер, бұның бәрі өзіміздің игрок. Мерси. Onищи спорт. Versus Gaming. Да, минус. Да, файтқа кеш болса hem жетіп кеп атып. Қап қойдық қол біздер деп. Шотник. Да, жігіттер, кім король? Білеміз әзір. Елі 35 игрок бар. Жығып алды команда. Фу, жарсы жігіттер. Соник. Тынбай жігіттер. Атқа адымда. Адам. Қарапайым қарекеңдер разы қалды тек. Да, олар классы Азик. Азико. Ярон. Да, аура. Цезар минус уже. Да, килл на присутствие. Как еще? Да, аура. Нилуда. Енді. Нилудан көресің сен аура. Да, бұл жақтар разы. Қарапайым қарекең ме арке еруқлары. Тоқтас кеп атыпты. Ну көз әмде. Разы. Так, минус. Та-та-та-та-та-та-та-тас. Добро. Сайдер. Konami. Итак, сразу файтларды тез қарсап сразу тауысамыз. И кейінгі ойынға стартта тұрамыз. Гонза. Ехтемен бірге еді. Так, ехтемен олс. Сол. Аура. Қыз бала игрокымыз. Жігіттер әзірде 2 килл. Да, аура тіклей алама елі. Алдын. Да, король. Лева. Бүтке педі. Маман ютуб. Маман кіріп келуді. Хорошо. Мачо. Ага. Да.
Аха. Өзін көрсете алды. Son. Kill'lerde қатырып атыр. Оламен. Да, жігіттер. Бұл ортада игрок нешен. 9 команда. 11 ғана игрокымыз қалды. Тек 2 дуо бар да, жігіттер. Бұл ғана. 7 команда. Солы. Да, тынып атқан жоқ жігіттер. Да, тоқтаусыз қалсаңыздар кеттіңдер ғой буткемпте. Бір ғана ошибка. Сайдер. Да, құра киллс деген еуроптарымыз қалды. Тығалап жасаудың мүмкіндігі жоқ. Самурай, сайдер. Яқ. Бірақ бола ма? Яқ, жігіттер, бірақ таусылды. Енді буткемп болады. Реакция шауысы. Да, сайдер. Да, минус. Маман, епеді. 5 килл, самұрады 3 команда есабында 8 килл, жаман емес. Прак, жігіттер, прак емес. Буткемп болатыпты қазірде. Да. Үйсок. Бізде тек, жігіттер, буткемп ішіндегі игрокларымыз ғана. Сапланады, бұл жерде тек буткемп ішінде 2 команда ғана алды. Буткемп деп айтылды жігіттер. Сандук картасында буткемп. Без команда 6 игрок. Так, буткемпте жігіттер. Кәм бақада жетіп келді. Жақсат кейін шығады деп, сен кейінен кіріп келдің ғой. Бақа. Бә жігіттер, 2 ғана команда қалды. Да, маман. Тұржығы. Да, еле бір керек бар. Space та бар. Яқ, жігіттер, болмайды ғой ойын ақырына қарай. Кіріп келу.
5 игрок. Яқ. Сатылықша беріп қоймайды сіздерге. Маман. Да, жігіттер, кейінгі көрті болады. Тайм отырамыз. Bootcamp. Сразу ғой. Да. Маман. Құтқар алды. Командаласын. Ал, және игрок бар. Space. Олай болмайды. Space. Лума. Файтқа. Лума кіріспедің. Кейін 0 болып келдің ғой сен. Көште. Егемен қасында екен. Қане көре қойсын. Минус. Болды. Жүйсір. Маман YouTube, әмде самурай. Екі ға. Қазірде жүйсір топ. 11 килл. Молодец жүйсір. Ал. Қалған бір игрокымыз жұман язап. Не шатып жүрсен ақыр. Не істеп жүрсің? Ешкім жоқ па? Ешкім жоқ. Так, бізде Маман YouTube и самурай қалды. 11 килл. Топ бізде. Жігіттер, кейінгі ойын тайын отырамыз, Сразу жігіттер, сразу башлады. Да, сіздерді жігіттер қолдап отырамыз. Bootcamp. Алло. No.
One last match. Okay. Okay. One last match. Так, жігіттер, ID пара стартасың қазір. Таймыз ба? Да, болады, жігіттер. Қазір кейінгі буткемп жігіттер. Болады, сразу. Сілер довольны болсаңдар болды жігіттер. Именно сылап, актив болсаңыздар жігіттер. Как ертең бас жақта контентіңіз болса жігіттер. Тындырмай актив болатқанға жігіттер. Адуше сіздерден есат сұрамаймын. Так, сіздерден тек сұрайтын затым, сіздердің именно каналыңыз и өзіңіздің басқа жүрген каналыңыз болса жігіттер, мен сіздерді реклама қойып беремін бесплатный. Себебі жігіттер, бұл сіздердің каналыңыз. Егер практа актив болып жүрген болсаңыз, азелден. И аз ғана болса өзіңіздің как үйретушілік дейді ғой, как аз ғана болса бір қаяқта болса бір каналыңыз болса жігіттер, мен соны реклама қылып беремін. Мәселен, Цеза, тымық контент мейкер турма, и жақында стрим бастайды, и мен соны қолдаймын жігіттер. И және қандай? Ол өзінің практа постоянно вечный актив жігіттер, Цеза. Ол да контент мейкер дегенмен, ол да көкірек болып жүрген жоқ, өзіміздің жорамыз, өзіміздің как маған ешқандай ағайыншылығы жоқ, ешқандай одан пұламаған жоқпан жігіттер. Өзіміз как жақсы отношение, жақсы құрмет іздеді, как білеміз, бір-біріміз сыйлаймыз. Шеттен келген әр қандай жігіттер, әр кім өзіміздің қаралпақ болса бол жігіттер, әр қандай бірге алып барамыз. Стрим болсын, басқа зат болсын жігіттер, өзіңіз актив болсаңыздар бол жігіттер. Так, короче, айтыр, олаймыз жігіттер, актив болсаңыздар болды. Ма, ID пара жігіттер. Кеттік, тездетеміз ID. Bootcamp. Да, жігіттер, TikTok'та ма и бас жақта ма отметка қылып кетің. Біздердің канал так, Telegram канал и Telegram группаны білесіздер ғой. Сол жақта біз адрестеріміз бар. TikTok'тікі, как ссылкалары и как отметка қылып білесіздер ғой жігіттер, әме біледі ғой, түсінген адам. Отметка қылып кетің. Барып көрейік. Да, солай жігіттер, бірге.
Так. Тездетеміз, жігіттер? Айди бір ұта салды. Да, буткемп, жігіттер, реакция көрсетеміз. Тұндырмастан буткемп. Сіздер ойнаймын дейсіздер, біздер яқ дейміз ба? Так. Да, жігіттер, біздерге адам қызық емес, қанша болуға. Сіздер актив болсаңыздар, барымен базар. Ha, 16 игрок. Қане буткемп, жігіттер? Шамандап жүргендер. Так. Да, хан басқала жігіттер, сіздердің көмекті рахмет жігіттер. Да, душе, біргеміз ғой. Сағат 1. Да, жігіттер, бізде барына жігіттер, барымен баса береміз. Бірге қызығымыз.
Так. Уақыт өтіп кетті ғой. Да, ұйықтап қалған жоқ жігіттер. Барымыз ғой. Затлар күтім шығады деп ойлайсыз. Сәт баспай отыра берген ғой жігіттер. Так. Так, жігіттер. Самурай. Бізде қайсы командар бар? VG versus Gaming. Да, вдруг не запать положить. Insane. Да, VG. Stranger, Phantom. Ага. Да, Versus Gaming ойнашып отырып жігіттер. Аха. Да, алдың ойымызға топ-идеалы команда және жақын. 5 команда, 8 игрок.
Ха, Гонза. Tamam, yükledi. Güzel kol. Және қарапайым қарекен қылуда Жага Ұлықбек YouTube маман алдың ойымыз атып пайдаланған команда және жетіп келді. Так, және топ көреміз бе? Да, жігіттер, осы ақырғы ойын деп ойлап отпан. Сіздер лайклар санын 160-ға жеткізіп жіберсеңіздер, дальше давам етеміз. Тоқтаусыз. Да, Богейман өзін көрсетіп отырыпты. Да, 3 команда, 3 игрок, 3 игрок жігіттер. 3 команда тиісті. Так, Жага. Сіздер қалайсыңыздар болады жігіттер. 160 лайк. Да, бірінші матчтан бері жігіттер лайк. Еш сат сұрамадық. Басың деп алмайды қатық жігіттер. Давай жігіттер, ұмытып отқан шығарса қолдап отырайық. Өзіміздің кибернеукларға жігіттер барлығы. Так. Сіздер қолдасаңыз бола береді жігіттер. Тұндырмаймыз. Так, Жага, маман мен. Ар жақта Богейман. Байқап тұпта. Және бола ма? Да, жігіттер болу керек. 160 болса. 160 болды ғой. Болатын шығар. Иә. Да, жігіттер 160 болса болады. Қазірде 159 лайк. Да, сөзімізге жауап береміз жігіттер. Бола береді. 160 қылсаңыздар болды. Лайклар саны. Жігіттер қолдауымыз керек қой. Бірнеше матчтан сұрамадық сіздерден ештеңе. Жага, қалай жаласуда? Ха. Маман. Аха. Да, жігіттер, тайын отырамыз, кейінгі ойынға. Буткеп, қазір еще игрок қалды. Маман. Да, серьезно, что ли? Және Топпани. Маман, ақыры игрок қалды. Буткемпте. Финал.
Ерангел, қайдағы ерангел жігіттер? Мұса. Мұса көрейік пе? Мұса яғай, жігіттер болмайды ғой. Санук буткемптің жақсы ғой. Так, давай файт көрейік, жігіттер. Көп созбаң. Да, жігіттер, станок зор. Да, жігіттер, ежелету керек қой. Вообще шаттан сөйлесіп. Финт көрсетейік деп жатқан жоқ қой. Топты бергісі келіп тұрған жоқ мына екеуі жігіттер. Бір-бірімен. Да, жігіттер, оған дейін сілерге 100 скидка көріп берейін. Айтыңдар. Айтыңыз жігіттер. Да, 100 қымбат ала алмай жүріппіз дегендер жігіттер. Айтыңдар. Сіздерге скидка көріп береміз.
Ну ладно, файтинг көремін енді шеттер. Енді көруге мәжбүрміз ғой, буткемп ішінде ғой жеттер. Так. Давай жеттер ID. ID-ларыңызды жазың. Мен сіздерге юзскидка көріп беремін. Йоу, олыңыз шоу. Так, реакция емес, адамымды өлтіру керек. Жеттер, маман. Богейман, так. Бұл жерде өлмесеңіз қайтын. Да, маман, жеттер, және бір мәрте топ. Және бір мәрте топ қалды. Да, жігіттер. Болды, анау қашып жүрді. Так, жігіттер, кеттік. Сіздер қаледіңдер ғой, сіздер қолдадыңдар ғой. Неге буткемп болмасқа екен? Және болады буткемп. Так, маман YouTube, да, самурай, және топқа жігіттер, 1 kill. Жаман емес, Богейман, Insane как, Богеймана 4 kill, топ 2. Джага, Улбек, топ 3, киллсыз. Джако Гонза, 1 killмен топ 4. Каргалпақ, 1 killмен топ 5, Versus Gaming 1 killмен топ 6. Так, топ 7, Аширович Konami 1-2 kill. Каргалпақ, Versus Gaming Ilham 8 орында 1 kill. Разия, Райзен 1 kill, Райзеннан 10 орында. Конграт eSports как 1 kill. Яркунукос 0, Братва Тайсон 0, Игарик Нос Саке как 0. Жеттер, так. Маман YouTube, ең көп kill алған игрок санукта 6 kill. Ең жақсы игрок 1 kill самурай. Маман YouTube, ең ақыры killді алып, топты алып кетті, жеттер. Так, давай, кейінгі буткемп. Желание бар ма? Ха-ха. Забалай. Вот. Да, жігіттер, қазір өткен başladı. Сразу баса жібереміз, иә?
Ya жігіттер, hazır bir жіберейік болды, ya. Жігіттер, bootcamp time. Да, bootcamp қой сіздер сұраған. 2 euro қасайым ойнайым шешіртіп. Кеттік. Да, жігіттер, ID пароль келді. Ма. Тездетеміз.
Да, так. Ройта, Қазір жігіттер. Ай, 4-ке 4 емес, 8-ге 8 ғой. Ай, күйдіргі. Шаршап отыр ма деймін біздің бала. Ай, күйдіргі. Так, жігіттер, 8-ге 8 атсамыз. Да. Алжасып кетті. Шаршап отқан ғой. Да, жігіттер, барымен 8-ге 8 атсасыр. Көреміз. Кім топ. Да, әзір. Мен микрофон жағымда. Именно бір игрок жағым сазы алуым керек. Ой, күйдіргі. Десең бе? Так. Жігіттер. Біз кеттік, келесіде ойнаймыз. Аха, Әлхам, от души. Жігіттер, тастадым. Тездетеміз, 8-ге 8. Ё-моё, оның бәрі қыр ғой,
жігіттер, міне. Да, уже жігіттер, 1 euro қалды. Почти херге 13 болып кетті ғой. Көрейік, жігіттер, қыздарымыздың ойынын. Тодайымдай. Так, 1 euro қалды. ID салды жігіттер, пароль 1. Да, уже толды. Кеттік. Кеттік. Team match. Let's go. Так, көрейік қана. Уже счет 5-3. Жага. Уже минус. Нилу? Да. Шлерный жігіттер 8-8. Командалық сапта. Как? Мерси. Келасан началында. Жігіттер. Ой. Ха? Қарған батыр ғой жігіттер. Да. Да. Минус. Нилу, ойныш. Мерси. Ja, жігіттер, пинг деген кайф бар. Рахат бар ма? Көрсет. Рахат, қайсы рахат. Нилу. Так, кнопку ставить на минус. Да, бар. Енкес. Кос, киберспорт.
Рази. Часов машина тиген бар Рази. Подарок тайлап қойып еді. Аура. Рази. Так. Тигарик. Жігіттер қарған батыр ғой. Біреуін алып берсек жігіттер как секундқа шыдамай өліп жатыр. Да, мені атватсыздар ма? Не қыласыздар жігіттер? Тындырып атқан жоқ жігіттер, тынып атқан жоқ. Давай, Нилу, ойнау керек қой. Аха. Киллар саны 13 Нилу, и Мерси бірінші орында. Нилу екінші орында 8 килл мені. Так. Қой жүріп атып жүр ғой Нилу. Так. Так, маман YouTube контент мейкер. 11 килл мен. Алдыға сүйреп баруда киллар. Онша. Дегенменен, может, Джага. Эх, Рези, вот секси. Рахат. Yaxshi ko'ray. Berib qo'ydi. Nelu. Nelu. Aha. Ренат и Арковес. Только. Я этот каргам отражу. Так, Рази. Ипледа. Джага. Алпсы келу. Мерси. Ха-ха-ха. Прикол, у нас же. Ой. 12. Рахат. Что прям сказал. Кто здесь справился. Ага. Be careful. We're losing the game. Да, здесь тут что было. 865. Сол 65. Так. Red team victory. Да. 80-ге 66. Маман YouTube. Да, 13 килл менен. Да, помощь есабына жігіттер. Аустрах мен так. Бізде бірінші орында Маман YouTube. Да, жігіттер, ең көп килл қылалған игрок Нилу. 13 клан игрока. Мынау жігіттер біле қойыңдар. Ең көп килл қылалған игрок Нилу 13 eSport. Так, Аустрах 13 килл. Так, Ренат 12, Рази 9, Джако 10, Кесрахат 9, Самурай 8, Яркал Нукус 6. Да, это сейчас средний жақсы екен. Бірақ, ал қарсылас командасында жеңіліп қалған команда болса жігіттер. Нилу қаншама сүйрепті ғой командаласарын. Қыз бала жігіттер ойнай алмайды, анау как не керек бар жігіттер ондай көп. Так, мына жақта 18 килл алып тастаған ғой. Қыз бала игрокымыз. Сүйру керек болса, мынандай сүйру керек қой жігіттер командаласарын. Так, 18 килл. Нилудан 13 eSport және 13 eSport игрокі Мерси 12 килл. Луғбек 11. Аура 7, Джага 6, Сабурич 6, Король 3, Дигар, Олигар жігіттер 3 килл. Так, Нилу ең көп килл қалған игрок 18, и бірақ көк командаға отып кетті ғой. Да,
Ау. Да, делаю топ қойыңыздар. Тағы ойнайық дейді ғой. Ойын ашылып тұрған кезде, а? Да, жігіттер. Жігіттер, сіздер ойнаймыз десеңіздер болады. Аха. Так, жігіттер, 8-8. Да, қайттан бар. Мені қосса. Қаққа қосайын? Бауыржан Базарбаев, ник қандай? Так, жігіттер, пароль тастап беремін сразу. Жіберейік. Так, жігіттер, тездетеміз. Мені қосса, қаққа қосайын, жігіттер. Давай, жігіттер, бұл 70 қалып түсек оған дейін. Біздерде 8-8. Да, жігіттер, ID пароль. Тастап берейін. Так. Мен яқтан не істеп жүрмін? Оны қайт. Да, жігіттер, міне ID пароль. Кіреміз. Ютубта бар. Так, жігіттер, ID пароль тасталды. Пароль 1. ID тасталды тек. Кіреміз. Қане? Ал 8-8 жігіттер, сұрауларыңыз бойынша. Ура, Эверест. Так. Так, пароль 1 жігіттер, пароль 1. Әрдайым бізде пароль 1 болады жігіттер. Сол үшін пароль көбінесе жазылмайды.
Да, жігіттер, так. Тездетеміз. Да, жігіттер, 8-8 уже. Team match. Let's go. Team матч, let's go, уже 2-0. М406 ойнаймыз ба? Да, жігіттер, М406. Да, уже алдыңа. 8-8-дің королевасы олайында тұртуға Нилу. Перри Эрангелдің королевасы Аура Путкемптің. 8-8-дің королевасы Нилу. Ха? Да? Да, жігіттер. Амбия, матчтағы жігіттер. Топы қыздар болып тұрға жігіттер. Жозақ қыздар. Жігіттерімізді бұрын қыздарымыз көтеріліп өтіп отыр ғой. Жако. Так. Роял Сола. 4 килл. Командасы ондазырды. Бірінші орында. Жакомен бірге. Да, маманик тут бұл жақта 5. Да, Нилуда еле килл жоқ. Нам басы жоқ. Ха. Аха. Жимата жігіттер күштер тең. Дегенді бол. Так, кімді көрейік? Нокос. Да, сырғана минус. Да, Нокос. Жимата жерден жігіттер. Да, уже 31-30 болды кетіп қой. Так, богема. Эверест. Ринат. Картот келу. Және что болды. Картот келу екі. Ринат. Счетта алдық өтуге жәрдем. Ярко. Да, араласыға тұрған жоқ. Көп команда бізде. Уже не было 4 килл, как басқа. Вот, самурай. Вон. Разит оғаз. Так. Тын отқан жоқ. Жага. Сола. Да, ждет.
Нукус, Ярковыз. Be careful. You're losing the game. Red team victory. Kalmamız bizge, 80. Жозанилу. Килл қайда? Рази, ол жақта. Көп командада 15 килл. Алдында. Бірақ жеңіліп қалды жігіттер. Рази 15 килл, Самурай 15, Лоубек 11. Маман бастаңғыш ойынның басына жігіттер алдыда баратқан еді. Дегенмен 10 килл қазірде. Дело 4, алдың ойынымызда ең көп килл қылған игрокымыз еді. 18 килл менен. Так, Джага 5, Бауыржан 2 килл. Роял Соло 22 килл. Айыр жөртті ғой. Соло. Роял Соло. Так, Ярко Лукас 12 килл. Рапайым Хареке. Джако 9 килл. Огейман 7, Ярко Ринат 7, Про Эврес 9, Виджи Илхам 7, Кесарахат 7. Так, Роял Соло ең көп килл қылған игрок. Да, интернеттер күтті, ничего. Және қойса. Сен ойнайсыздар ма? Hamma yumpi olib ketgan. Да, жігіттер, осы ақырғы матч. Так. Да, 8-8 болады, жігіттер. Осы ақырға азыр ашылады. Так, давай 406 алың, әмме, жігіттер. Күштер тең басын. Я.
Если что, ма? Да, жігіттер. Лобби бар. Кеттік. Болмайды. Қалай болмайды. 406 алың деймін, жігіттер. Так, болады жігіттер. Так. Низатқа болмайды, низатқа болады, енді түсінбей алып қой. Так. Жігіттер, ID пароль. Кіреміз. Пароль бар жігіттер. ID сол. Да, ашылы жігіттер. Кіресеймен. Кірмеймін дейді. Түсінбей қалдым. Низаттан арастыр. Интернет ұрып кетті, да? Так, жігіттер. Кіреміз. Что там? Так, онека. Жігіттер, күшілерді тең қыламыз, е?
Ne basıla versen болады, көрсет. Кеттік. Гонза. Ай, тоқтап тұр. 5-ке жетіп кетті. 5-ке жетіп кетті. Күштер тең қал, ләжуса. Сен өзің өтесің ба? Жеттер, 5-ке 8 өп кетті бұл жағдай. Күштер тең болсын, күштер. Да, өзіңізден білесіздер ғой жеттер. Озатты айтып да шарт емес қой. Жеттер, 5-ке 8. 6-ға 8. Давай, күштер тең болсын. Аха, 7-ке 8. Да, стартын баса берсең болады. Болды. Да, уақыт кетіп қалды. Да, 16-шы игрокта келді, ё-моё жігіттер. Сағат 2. Почти 2:30 жігіттер. Сонда да 16 игрок толып тұр ғой. Да, уже обновление. Так, потеря связи. Связь потеря житер. Да, уже келді. Кет. Да. Так. Team match. Let's go. Ха, стрэнджер это был житер. Қандай реакция. Ха, Нилу. Ха. Стрэнджер житер, азаменки 3 ел. Аха, 4-ші ел стрэнджердан. Колпак житер. Да, шла. Бір-біріне күшті оны реакция.
Келесіде 4-4 қойса, аха. Я, ұйықлайым жігіттер. Ұйықлау керек. Да. Жетіп кел, стрейнджерді. Маман. Ха. Да, мияшты да ойын көреміз. Да, қандай күтілді. Ой, имам. Маман. Ха. Разве? Как вот золото жмать здесь? Да, здесь так дорого. Него. Султан. Крыжопак. Байрам. Вопрос. Харикин. Стрэнджер. Султан. Харикин. Крыжопак. Вопрос. Да, Богима. Резерва на минус. Мяшти. Крыжопак. Лехав. Рази. Чага. Be careful! You're losing the game. Red team victory! Так, VG, Стрэнджер, жмейк хил. Ең көп хил алған игрок. Так, и сол есеппен жігіттер. Так, ойын басынан белгіледі. Стрэнджер жақсы реакциямен бастады. Жақсы бастау, главный жақсы бастау керек. Әр затты бастаудан алдым.
Сол кезде жақсы салымдануы мүмкін. Так, тренер. Вирусус гейминг игрок. Жимейт келейін, көп кел алған игрок. Да, маман YouTube 13 кел. Да, буткемпте 2 ойынымыз қатары, 2 матч қатары жігіттер. Топ 1 алған игрокымыз. Командаласымен әлбетте. Так, Джако 11 кел. Қалекен 12, Каргалпак 8, Султан 7, Нокос 7, Бауыржан 0. Так, Вирусус гейминг бұл жақта жігіттер ең көп кел алған игрок. Ұтылған команда болса я. Илхам 13 кел. Каргалпак 12, Миарси 11, Нилоу 7, не болды? Что за Нилоу? Так, Джага 8, Огиман 7, Рази 7, Кес Рахат 7, жетілер деп. Юмпен жүрға дейдем жүрға. Да, және топ МК, Гроз, так. Жеттер. Так, қош сау болыңдар. Да, ертеңгі жем жеттер. Қыздар, жеттер. Баршиге қолдап қуатлап отқан. Мың рахмет. Да, біргеміз ғой. Қора жаңалықтармен қайтамыз жеттер. Шаршап отырыппын, деп қоп қаламын жігіттер қазір. Да, ертеңге шегем. Қош сау болыңдар. Да, көрдім ғой. Ничего, Бауыржан ғой. Ертең ойнаймыз.